Бүгінгі сабақ тақырыбы болат өндірісі, болат өндірудің негізгі тәсілдері. Адамзат өмірінде ең маңызды орын алатын материалдардың бірі ол қара металдар. Қара металдарға шойынменен болат жатады. Енді адамзат өмірінің даму барысында әртүрлі материалдарды қолданып, сөйтіп неше түрлі құрылыста, әртүрлі құрал жабдықтар дайындауға пайдаланып келе, мына технология дамыта келе, темір дәуіріне жеткеннен кейін темірдің негізіндегі материалдарды қолдана бастадық. Ол темір материалдардың, темір элементі негізіндегі алынатын қорытпаларға қара металдар жатады. Енді қара металдар ішінде шойынменен болады. Енді екі материалдың да рөлі өте маңызды. Соған байланысты адамзат бірінші кезеңде осы материалдарды өндіру, неше түрлі тәсілдермен өндіріп, қолдана бастады. Енді солардың ішінде біз алдыңғы сабақтарда айтып кеткенбіз, ең бірінші шойын өндірілді. Бірінші темір рудалары өндірілгеннен кейін, енді бүгінгі біздің сабақ жоспары бойынша болат өндіруші негізгі түрлерін қарастырамыз. Оның ішінде мартен әдісі, оттекті конвертерлі әдіс және электр пештерінде өндірілетін болат түрлерімен танысамыз. Енді жоғарыда айтқандай, әрдайым бірінші таңда шойын өндіріледі темір рудаларынан. Сосын өндірілген шойынның 80% қайта өңдеуге жіберіліп, қайта өңделетін шойын деп аталады. Олар негізінен ақ шойын болады. Сол ақ шойындарды алып келіп, керекті тәсілді қолдана отырып, біз сол шойындардан болат өндіреміз. Енді толыққанды металлургиялық өндіріс орындарында ол жерлерде жүйесін қарайтын болсақ, ол жерлерде негізінен жаңағы домна пештері де болады, шойын өндіру цехтары, одан кейін жаңағы құйма цехтары, сонымен қатар болат өндіретін цехтар болады. Енді тарихқа көз тоқтататын болсақ, мынау темір элементінің жаңағы рөлі өте маңызды деп айтып кеттік. Енді сол өндіру барысында неше түрлі тәсілдер қолдана келе, технологияны дамыта келе, жаңа негізгі осы кезде негізгі үш тәсілді қолданады. Енді біздің кешегі ыдырап кеткен Кеңестер одағы құрамында жүрген кезімізде біздің Қазақстанда негізгі жаңағы пештердің, тәсілдердің жүйесін қарастыратын болсақ, негізгі жаңағы 70% мартен пештерінде өндірілді болаттар, 20% өндірілген болаттардың жаңағы оттекті конвертерлер тәсілі қолданды. Сосын 5-10% ол электр пештерін қолдандық. Енді салыстырмалы түрде қарастыратын болсақ, мысалы Жапон мемлекетінде 95% электр пештерді қолданады, жаңағы 5% мартен пештері мен оттекті конвертерлі пештер құрайды. Енді әрмен қарай тарихқа көңіл бөлетін болсақ, ең бірінші жаңағы конвертер пештерін жаңағы Бессемер деген кісі, өнертапқышы инженер, сол құрастырып шығарған. Сол құрастыру барысында Бессемер әдісі деген тәсіл пайда болды. Сол пешті сосын әрмен қарай дамыта, Бессемер пешін дамыта отырып, Томас деген инженер кісі сол тәсілді әрмен қарай дамытты. Сондықтан қазір оттекті конвертерлі өндіру тәсілдерінде Бессемер болаты, Томас болаты деп екі топқа болаттар бөлінеді. Енді ол тәсілге тоқтала кететін болсақ, пешке. Пеш негізінен
жаңағы алмұрт тәріздес, сырты қалың болатпен қапталған, іші отқа төзімді кірпіштерменен қаланған ыдыс болып саналады. Бұрынғы кезде бестемер жаңағы пешті ойлап тапқан кезде оның ішін үрлеу жаңағы төмен жағынан жүргізілетін. Томас ең ас жағынан үрлеу процесін ұсынды. Енді конвертер тәсілінің басқа тәсілдерге қарағанда ерекшелігі ол процесс өте жылдам жүреді. Және жаңағы ыңғайлы болып келеді. Бірақ ол тәсілдердің шамалы кемшіліктері бар. Одағы қолданатын шойын материалының, қайта өңделетін шойын материалына үлкен талап қойылады. Сол талаптың негізінде кейбір жағдайда талаптар орындалмай жатады. Тағы бір несі, оны жаңағы құрамын бұрада жаңағы біз бақылай алмаймыз. Осында кемшіліктер бар. Енді қазіргі таңда технология өзгере келіп, бірақ негізгі пеш конструкция сол кенше қалды, конверттер болып. Енді қазіргі таңда ол тәсілдер оттекті конверттерлі тәсіл деп аталады. Себебі пештің төбе жағынан үлкен қысыменен оттегі беріледі, сондықтан оттекті конвертерлі пеш деп аталады. Міне алдын ала жаңағы пешке алдын ала дайындалған металл қалдықтары, шойын сынықтары салынып, пештің үстіне алып келіп, ыстық шойынды құяды, қайнап тұрған шойынды, сөйтіп жаңағы отқа төзімді түтікше арқылы жоғарғы қабатынан ішке қысыменен оттегі беріледі. Оттегіменен жаңағы шойын құрамындағы көміртек арасында реакция жүреді де, жаңағы көмір қышқылы газы пайда болып, газ күйінде болғандықтан, жеңіл болғандықтан ол ауаға ұшып кетеді. Сонымен қатар құрамындағы фосфор, күкірт тәріздес, марганец, кремний қосындыларының барлығы күйіп кету салдарынан сосын жаңағы шойын құрамындағы көміртек азаяды да шойын болатқа айналады. Бұл жерден тағы тоқтап кететін жатымыз, жаңа қара металдарға шойын менен болат деп айттық, жатады деп. Енді оның ішінде екеуі де темір көміртек қорытпасы, тек екеуінің айырмасы химиялық элементтердің мөлшерінде қана. Шойынның құрамында 2,14%-дан жоғары көміртек болады, болаттың құрамында 2,14%-дан төмен мөлшерде көміртек болады. Тек айырмасы екеуінің осы ғана. Енді жаңа берілген шойын құрамындағы жаңа көміртек азайып, сөйтіп жаңа шойынымыз болатқа айналады деп айтып кеттік. Енді конвертерлік пештердің ыңғайлылығы ол өте жаңағы тез өтеді үдеріс, болат балқу процесі. Бар жоғы 40-45 минутта жаңағы не аяқталады. Егер де біз салыстырмалы түрде қаратын болсақ, мысалы 50 тонналық конвертерде металл балқытатын болсақ, болат балқытатын болсақ, оның жаңа өнімділігі, мысалы мартен пешінің өнімділігі жаңа 500 тонна болатын болса, соның өзінде бір ауысымда оттекті конвертерлі пештермен мартен пешіне қарағанда жоғары өнім ала аламыз біз. Ол сыйымдылығы 50 тонна болғанымен. Өйткені жаңағы тез жылдам өтеді процесс. Міне бұл жаңа конвертерлік пеш, және конвертерлік пеш жаңа айттық алмұрт тәріздес пішіндегі ыдыс болады, іші жаңағы оттекті отқа төзімді материалдармен қапталған дедік. Енді сол қапталған кірпіштердің
құрамына байланысты жаңа бессемер, Томас болаттар деп бөлінеді. Егер де кірпіштердің құрамы қышқыл негізде болатын болса, онда бессемер болаты болады. Егер де негізгі құрамда болатын болса, онда Томас болаты болып аталып, қазіргі таңда барлық жерде дүние шарының барлық жерінде металл өндіретін жерлерде осы тәсілдер қолданып, жаңа екі тәсілді материал алынады. Енді бұдан кейінгі тәсіл ол Мартен әдісі деп аталады. Ол жаңағы француз ғалымдары ғалымы Мартен деген кісі өзінің ұлыменен қосылып, жаңа өнертапқыштар болады, инженерлер екеуі де жаңағы Мартен пешін құрастырған. Сол құрастыру барысында жаңағы Мартен әдісін пайдаланды. Осы кезге дейін сол Мартен пешінің конструкциясы негізге алынған. Сол сосын жаңағы осы кезге дейін жаңа тәсіл Мартен тәсілі деп аталады. Енді бұл тәсілдердің жаңағы басқа тәсілдерге қарағанда айырмасы бұл жалынды жаңағы отпенен жүзеге асырылады. Міне, енді бастап кезде 50-90 тонналық пештер жасалынды. Жаңа Мартендер жасалғаннан кейін қазіргі пештердің сыйымдылығы жаңағы 500, 600, 800 тоннаға дейін өндіретін пештер қолданылады. Біздің мынау Теміртау қаласында Мартен пештері қойылған. Сөйтіп, осы тәсілдер жаңағы Қарағанды металлургия заводтарында Мартен әдістері көп қолданылады. Енді сонымен қатар жаңағы алынған, ол пештерде алынған өнімдер Мартен болаттар деп аталады. Енді негізінен Мартен пештерінің, жаңа айтып кеттік, Мартен пештерінің басқа пештерге қарағанда айырмашылығы ол жерде мынау металл қалдықтары көп қолданылады. Біз енді мынау металл қалдықтарын қабылдау пункттері бар, қара металл қабылдаймыз деп жазып қойған барлық жерлерде. Сол жерлерде жаңағы металдардың сынықтары, қалдықтары, жаңағы шойыннан жасалған материалдар, болаттан жасалған қалдықтардың барлығы сол өзі бір келкі қылып қиылып, дайындалып, сол заводтарға жіберіледі. Заводтарда жаңағы алдын ала жаңа пеш ішіндегі балқытылған болатты балқытып алғаннан кейін жаңағы келесі ауысым адамдары жаңағы металл қалдықтарын пештің ішіне толтырып салады. Өткені ол орада 65-70%-ға дейін металл қалдықтар қолданылады. Соның үстіне алып келіп жаңағы 35 жаңағы 30%-ға дейін жаңағы қайта өңделетін шойын әкеліп құйылады. Сөйтіп процесс жаңағы жалынды процесс деп айттық. Сол жалынның көмегімен температура жаңағы 1900-ден астам жоғары температураға дейін көтеріледі. Сол көтеру барысында жаңағы металдар қайта балқып, құрамдағы көміртек мөлшері және басқа да зиянды қоспалар мөлшері азайып, Мартен жаңағы Мартен пештерінің енді басқа Мартен болат алынады. Енді Мартен пештерінің енді басқа жаңағы оттекті конвертерлерге пешке қарағанда айырмашылығы бұл жерде жаңағы біз алынатын болаттың құрамын бақылай аламыз. Бізге керекті болат құрамын алуға жүктелген. Енді келесі алынатын жаңағы болаттың бір тәсілі ол электр жаңа пешінде өндірілетін болаттар деп аталады. Енді жаңағы аталған үш тәсілдің ішіндегі ең жаңағы сапалы болаттар, материалдар алатын пеш ол электр пештері. Енді электр пештері өзі екі типке бөлінеді. Ол доғалық пеш және индукциялық пеш деп. Енді индукциялық пештің доғалық пешке қарағанда біраз жаңағы жақсы жақтары көптеу. Сондықтан бірақ екі пеште қосыла пайдаланылады. Бұл пештерді жабық пеш деп аталады бұлар. Бұл пештерге алдын ала ішінде металл қалдықтары салынып, үстіне сұйық шойын құйылады да жаңа процесс басталады. Енді балқу барысында ана жабық беті жабық
пештер, жабық пештер болғандықтан, жаңағы арнайы клапандар арқылы зиянды қоспалар құрамдағы сыртқа шығады да, басқа орта, қоршаған ортамен жаңағы контакт болмағандықтан, жаңағы алынатын бұйымның сапасы өте жоғары болып саналады. Ол енді электр пештерінде негізінен жаңағы сапалы, сапасы өте жоғары, жаңағы құралмалы материалдар, легірленген болаттар, басқа да жаңағы түрлі түсті металдарды жаңағы көп жағдайда сол электр пештерінде балқытады. Енді электр жаңа біз жоғарыда айтып кеттік. Енді мысалы Жапон мемлекеті негізінен неге жаңағы электр пештерін пайдаланады? Себебі алынатын материалдың жаңа сапасы өте жоғары болғандықтан сапалы болаттар, және де алынатын материал құрамын, мөлшерін, керекті маркасын алуға өте жаңағы бақылауға ыңғайлы пештердің бірі болып саналады. Міне енді қазір жылдан жылға технология өзгеріп жатыр. Қазіргі жағдайда мынау осы қара металдар негізінде наноматериалдар алына бастады, болаттардың басқа да түрлері алына бастады, шойынның басқа түрлері алына бастады. Міне осындай барысында енді жаңағы аталған үш пешті пайдалана отырып, енді біздің жаңағы металлургия саласында пайдаланатын пештер паркін қарастыратын болсақ, жаңа айтып кеттік, ол жерде негізінен 70%-ға дейін мартен пештерін пайдаланады, 20% оның одан бөлек 20% жаңа оттекті конвертерлі пештерді құрайды, сосын 5% электр пештерді құрайды. Міне осылармен біз таныстық. Енді алынған үш пеште де алынатын материал ол болат, құралмалы болаттар деп аталады. Сол материалдарды алғаннан кейін үш пештен де жаңағы арнайы өзі наба қойылған, сол наба арқылы іштегі материалдарды құйып аламыз. Олар арнайы жаңағы іші алдын ала отқа төзімді кірпіштермен қапталған, жаңағы ожауларға құйылады, сөйтіп керекті жерлерге жаңағы болат шыбықтарын дайындайтын цехтарға жіберіліп, сол жақта жаңағы балқып тұрған металдар құйылады да жаңағы шыбықтар алынады. И шыбықтар әрмен қарай жаңағы келешекте өңдеулерге жібереді. Міне бүгінгі танысқан материалдарымыз барлығы осы. Назарларыңызға рахмет.